Цесна, от басалык, озак дестер. Багет, тортилья, чапати, әр халықтың өз наны бар. Оны үйде өздігімен дайындау өте қиын болып саналады. Ешен етпес, эфирде нан жылуы бағдарламасы және оның жүргізушісімен Евгений Назиров. Бүгін біз нанды өзіміз пісіріп үйренеміз. Бүгін нанды аспаздық студия Куквилде дайындаймыз. Бізге көмекші болатын Робби. Сәлем. Сәлеметсіз бе? Сонымен қатар сәл кейінірек таныстыратын қонағымыз да бар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Барлығы жиналған болса бастайық. Бүгін біз қарабидай нанын дайындаймыз. Ол үшін бізге цесна қарабидай ұны және бірінші сорттағы цесна бидай ұны қажет. Тағы да ферменттелген қарабидай жармасы, өсімдік майы, қант, тоз, ашытқы және кішкене күнзе қажет. Ең бастысы жақсы көңілге. Бізге жарманы қайнатып алу керек. Ол суығанша біз басқа ингредиенттермен айналысамыз. Евгений, нанды үйде дайындайтын болсақ, міндетті түрде жарма керек пе? Әлде жай ашытқы бола бере ме? Жарма бізге міндетті түрде қажет. Егер де қарабидай нан дайындайтын болсақ, бізге ферменттелген қарабидай жармасы үнемі керек. Егер қарабидай ұнын қолданып, жарманы пайдаланбасақ, қара нанның нәрлі дәмін сезбейміз. Ферменттелген жарма өскен қарабидай дәнінен пайда болады. Оны жоғары температурада сақтайды. Дәл осы өнімнің арқасында ерекше дәм, түс және жұпар иіс пайда болады. Жармамыз суығанша ұнды өлшей берейік. Аталмыш рецептке бұрын айтып өткенімдей қарабидай және кәдімгі бидай ұнын қолдана береміз. Ал бұлай не үшін істеу керек? Неге бір ғана түрін қолдана бермейміз? Мысалы, тек қарабидай ұнын ғана. Бұл сұраққа менің жауап беруіме рұқсат етіңіз. Кез келген қарабидай ұнында балауыз жоғары деңгейде емес. Бұл сұрыптың ерекшелігі. Ингредиенттер жақсылап жабысу үшін қамырдың құрамына бірінші сұрыптағы бидай ұнын жиі қосады. Қазір біз цесна қарабидай ұнын қосамыз. Оның құндылығы төмен және пайдалы дәруменге бай. Бидай ұнын қосамыз. Үші 25 грамм бидай ұны керек. Ал үйде таразы болмаса не істеуге болады? Көзбен өлшеуге бола ма негізі? Қазіргі таңда таразылардың төрт түрі кез келген жерде бар. Таразымен ешқандай мәселе туындамайды. Әжелеріміз бен аналарымыз барлығын қасықпен, стақанмен өлшейтін заманнан өттік деп ойлаймын. Егер үйде сан алуан қызықты тағамдар әзірлейтін болсаңыз, сізге міндетті түрде таразы қажет. Басқаша айтқанда, жақсы ас үйде таразы міндетті түрде болу керек қой. Әрине. Нанды пісірген кезде нақты өлшемдер қажет. Әйтпесе ештеңе шықпайды. Сонымен бізде қанша ұн шықты? 550 грамм. Сонда 225 грамм қарабидай ұны. Және 325 грамм бидай ұны. Енді келесі кезеңге көшеміз. Барлық ингредиенттерді араластырып, су қосамыз. Бізде су бар. Мұздай су ма, әлде сық су қолданамыз ба? Температурасы 27-30 градус болатын су керек. Неге? Сонда бізге таразыдан басқа термометр де қажет болғаны ғой. Болған дұрыс. Бұл не үшін қажет? Ашытқымыз керегінше еру үшін температура аса жоғары да төменде болмауы тиіс. Егер төмен температура болса, қамырымыздың ашуы ұзақ болады. Егер қатты ыстық болса, ашытқымызды түгелмен жойып жібереді. Сонда қайнаған сумен ашытатын болсақ, барлығын құртамыз ба? Дұрыс, бәрін бүлдіреміз. Тұз бен ашытқыны қосамыз. Қант қосамыз. Айтпақшы, біздің қамырымызда қант пен тұздың мөлшері өте аз.
Ал қантты қанша мөлшерде қосуға жет? 30 грамм қант қосамыз. Бар болғаны 30 грамм қант, 30 грамм тұз, 30 грамм өзімдік майы. Сонда нанымыз өте пайдалы болайын деп тұр ғой. Это здоровый хлеб, да. Испеченный. Ия, бұл пайдалы нан, үй жағдайында пісірілген нан, ешқандай кедергілерсіз. Бұған арнайы пеш керек пе, әлде кез келген пешке пісіре беруге бола ма? Пештің ең қарапайым түрлері бола береді, айырмашылығы жоқ. Мұнда ешқандай қиындық туындамайды деп ойлаймын. Себеп ең бастысы жақсы көңілге, кішкене тәжірибе мен ой-қиял, қалғаны өздігімен болады. Алақай, алақай, менің әнім ақ бидай, бауырсақ пен тәтті шай, әкеледі әжетай. Алақай, алақай, алғыс айтам әжетай. Цесна, отбасылық озық дәстүр. Су қосамыз, 310 грамм су пайдаланам. Барлық ингредиенттерді мұқият тазалаймыз енді. Қамырымызды илеуді бастаймыз. Қайнатылған жармамыз дайын болды, қазір оны мұнда қосамыз. Барлығын тағы да жақсылап араластырамыз. Бірінші рет нан пісіруге тырысып жатқан жандар көбінесе қандай қателіктерге бой ұрып жатады? Қамырмен жұмыс істеуден көп адамдар қорқады. Біздің заманымызда барлығын сатып алуға болады ғой. Өте сұйық қамыр және керегінше сұйықтық жетіспейтін қамыр болады. Егер қамыр сұйық болса, ол ағып кете береді. Мысалы, пішінсіз қамыр, яғни нанға арнап жасасақ дұрыс емес. Судың температурасы дұрыс болмауы мүмкін, аштықымыз жойылып кетеді, немесе еру процесі басталмай, дұрыс сіңбеген болады. Тек керекті ингредиенттерді қосып қана қоймай, кез келген рецепт өзіңе ерекше ыждағаттылықпен қарауды талап етеді. Ғаламторда қазіргі таңда көптеген ақпараттар бар, бірақ бір рецептті мінсіз бастау үшін шын мәнінде байқап көру үшін өз шама шарқыңа қарай сәйкестендіру қажет. Әр пеш өз қалауынша пісіреді. Біздің әжелеріміз мен аналарымыз нанды қай уақытта аудару керектігіне дейін білген. Евгений, сіз алғаш рет нанды қанша жыл бұрын пісіріп көрдіңіз? Шамамен 10 жыл бұрын шығар. Тек нан, ал қамырмен бала күннен таныспын. Анама көмектесіп. Тұшпарадан қолтырауын жабыстырдыңыз ба сонда? Тек қолтырауындар ғана емес, үлкен тұшпаралар. Кішкентай тұшпаралар жабыстырдым. Қазір біз негізінде тұшпараларды дүкеннен сатып ала саламыз. Ал кезінде негізінен қыз мезгілінде көп үйлерде қамырды сақтап қоятын тоңазытқыш болмайтын тұшпараларды сақтау үшін. Суық аязға сақтадыңыздар ғой. Иә, енді қолға көшейін, өйткені жеткілікті түрде илеуіміз қажет. Бөлме температурасында кішкене демалдырамыз. Отбасын сіздің пісірген наныңызды сүйіп жейтін болар. Егер әйелім мен қызым үнемі диетада жүретін ескерсек, өз пісірмелерімді бәрінен артық өзім жақсы көрем. Сондықтан да сіз осындай пайдалы нан пісіреді екенсіз ғой. Негізі қызанақ және пиязбен пісіруге талпынып көрдім. Бәрі өте дәмді болды, бірақ мұның барлығы ақ нан, ал мен қара нанды жақсы көрем. Сіздің әңгімеңіздің өз адамды шабыттандырады. Ал қамырдың дұрыс қоюлық дәрежесін қалай анықтасақ болады? Ол өте жылтыр болады. Түйіршіктері мүлдем болмау керек. Қамырды илеп болған соң қанша минут тұру керек? Растойка. Шамамен 30 градусты температурада 30 минут тұру керек.
Ал қарапайым ас үйде мұндай температураны қалай жасаймыз? Можно нагреть. Ыстық пешті кішкене қыздырып қою керек, кейін өшіреміз. То есть выключить ее потом. Қазіргі таңда термометрі жоқ газды пештер санаулы ғой. Міне болды. Қазір қамырымызды біраз демалдыруымыз керек. Дайын болып қалғандай көрінеді. Ол әлі дайын емес. Қоюлық дәрежесін байқап тұрмын. Ол әлі дайын емес. Қамырымыз тұрып қалды. Қазір біз оны 160 градуста қызып тұрған ыстық пешке жарты сағатқа жібереміз. 30 минуттан соң 180 градусқа көтереміз. Тағы да жарты сағатқа. Біздің нанға қараңыздаршы, қандай жұпар иіс. Қазір мен оны кесем. Ол өте жұмсақ және үгілмелі. Шұпар иісі қандай керемет, балғын әрі үгілмелі. Біз цесна ұнының екі түрін қолдандық, қара бидай және бірінші сорттағы бидай ұнын пайдаландық. Қане, дәмін татайық. Қазақтың дарған жерінен алтын бидай алқабынан цесна макарондары. Бидайдың қатты сұрпынан өндірілген цесна макарондары. Отбасының сүйікті тағамы. Цесна сапа әр қашан. Сіздер қалай тауып қойдыңыздар? Бізде қонақта тележүргізуші Альветина Мадиярова. Тағы да сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, сіздің туындыңыздың дәмін көретін кез келді. Әрине. Шынымды айтсам, иісі есімді шығарып барады. Тезірек дәмін татуға асығудам. Жарманы қайнатып, суығанша күте тұрамыз. Екі түрлі ұнды иіліп араластырамыз. Аштыққа кішкене жылы су қосамыз. Су ыстық болмау керек. Мінсіз температура 27-30 градус. Тоз, қант, өсімдік майын қосамыз. Ингредиенттердің барлығын араластырамыз. Судың қалғанын құйып, қоспаға суыған жарманы қосамыз. Қайта араластырамыз. Оны себеміз. Қолмен қамырды араластырып, 30 градуста қызған пешке жарты сағатта қоямыз. Кейін 160 градуста пешке 30 минут пісіреміз. 180 градуста пештің температурасын көтеріп, тағы жарты сағатта қалдырамыз. Жұпар иісті қара бидай наны дайын. Ас болсын. Мұндай нан кез келген үстелдің сәніне айналары сөзсіз. Сіз сиқыршысыз. Шын айтамын. Үлкен рахмет. Енді үйде тек осы рецепт арқылы ғана нан пісіремін. О, табиғи жарма мен пайдалы дәрумендерге толы нан екен. Бұл қиялға жайып. Это фантастика просто. Аз ғана қант пен аз ғана тоз. Бұл нанның құрамына цесна ұнының тигізген пайдасы орасан зор. Керемет. Күмәнім жоқ, өте тамаша. Өз қолыңмен пісірілген нан кез келген дастарханның сәні, оған жүрек жылуы мен шынайы махаббат қосылған. Бүгін біз Cookwell аспаздық мектебінде нан пісірдік. Бұл нан жылуы бағдарламасы. Менің есімім Евгений Назиров. Келесі кездескенше. Сау болыңыздар. Цесна. Отбасылық озық дәстүр.